Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Бүгін Қырымбек Елеуұлы бастаған Қызылорда облысының ресми делегациясы Астанаға арнайы келіп, өңірдің соңғы жаңалықтарымен бөліскен еді. Таңертеңнен бері біраз ақпаратты қанықтық. Облыс басшысы әр журналистің қойған сауалына жауап қатып, өңірдің әлеуметтік экономикалық салаларында болып жатқан оқиғалармен таныстырып шықты. Осы әңгімені жалғай отырып, біз бүгінгі хабарымызда индустрияландыру картасы бойынша нақты қандай және қанша жобаның қолға алғандығын кеңінен талқыламақ ниетіміз бар. Сол үшін бүгінгі сұхбатқа Қызылорда облысы әкімінің орынбасары Ғалым Әміреев мырза келіп отыр. Қош келдіңіз аға. Енді бүгін жаңа айтып жатырмын, біраз сұхбатқа жауап айтылды. Оның барлығын қайталап жатудың қажеті жоқ шығар. Дегенмен де өңірдің экономикалық әлеуетін көтеретін бірден-бір мәселе бұл индустриялық мемлекеттік бағдарламалар. Кей облыстарда ол жақсы қарқынмен дамығанмен, бірақ тұралатып алып жатқан өңірлер де бар. Дегенмен осы сіздің облыс бұл бағдарламаларда қаншалықты жетістіктерге жетіп отыр? 24 жоба бар екен. Аяқ алысы қалай осы жобалардың? Енді осы жоба жаңа айтылып кеткендей біздің енді негізгі жоба осы халықтың әлеуетіне жаңа әсер ететін. Сондықтан мен айтып кететінім, оның ішінде ол 24 жобаның ішінде үлкен бір жобамыз бар, ол жаңа шыны зауыты, ол республикалық индустриялық картасына кірген, енген. Қалған 23 жоба осы өңірлік, ол екі картаға бөлінеді. Қалған жобалар өңірлік индустриялық картаның ішінде. Оның енді негізгі бізге көрсеткіштері, бізге керекті ол жұмыс орындары. Оның шеңберінде, осы бағдарламаның шеңберінде 2600 жұмыс орны ашылады. Жалпы құны, осы кірген жобалардың жалпы құны 185 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде енді 15-і іске қосылды, 85 миллиард теңге құны бар 15 жоба іске қосылды. Енді бұл жерде айтып кететін мәселе, бұрын соңды болмаған жобалар, газ өндіру заводы мысалға, сосын жаңағы қышқылын өндіретін жаңағы өндіріс, одан бөлек енді көп жобалар ауыл шаруашылық саласындағы жаңағы сүт өндіру зауыты бар. Сондай сияқты бұрын соңды Қызылорда облысында болмаған жобалар, солар іске қосылып, қазір жұмысын жасап жатыр. Енді айтып кететін нәрсе, ол картадағы 24 жоба. Енді ол біздің үдемелі индустриялық инновациялық бағдарламаның жақсы жері, ол картадан да тыс жобаларға оң ықпалын жасап жатыр. Неге десеңіздер, оның шеңберінде жаңағы бизнестің жол картасы деген бағдарлама бар, басқа да бағдарламалар бар. Енді сол бағдарламалардың шеңберінде біздің кәсіпкерлер, бізде өндіріспен айналысам деген адамдар, олар өздерінің ісін жолға қоюға болады. Сондықтан енді біз 2600 адам жұмыс орындары осы картаның осы бағдарламаның шеңберінде деп отырмыз ғой. Одан бөлек картадан тыс іске қосылып жатқан жобалар одан да көп. Түсінікті, мына республикалық карта аясында өңірде әйнек зауыты өзіңіз айтып өттіңіз ғой. Осы туралы білгім келіп отыр. Қай қарқында жүріп жатыр жұмыстар? Әйнек шын зауыт жөнінде көп әңгіме болып жатыр соңғы кезде. Енді бұл жерде бізге ең маңыздысы, біз осы нақты стратегиялық инвесторды таптық. Осы жазда, осы мамыр айынан бастап ол жұмыс басталды. Біз енді бұрын Қытай тарапымен де, Түркі тарапымен де сондай компаниялар ірі осы дүниежүзіне белгілі компаниялармен келіссөздер жүргізіп, бірақ олармен нақты жұмыс жасауға бет бұра алып жасай алмадық. Енді қазір мынау ирандық Kava Glass Industry Group деген компаниямен келіссөздер жүргізіп, ол компаниямен қазір барлық құжаттар алдын ала жаңағыдай бірге жұмыс жасау үшін керекті құжаттардың бәрі қол қойылды. Енді біз жобаның жаңағы техникалық, экономикалық негіздеме дейміз ғой, соны жасап, толық жасап, ол жаңағы экспертизасын алып, енді жаңағы құрылысқа дайындалып жатырмыз. Осы айдың аяғына дейін енді ол компаниямен енді соңғы бір жаңағы өздеріңіз білесіздер, бойынша айтылып жүрген нәрсе EPC контракт деген бар. Ол жаңағы толық қандай жұмыстардың бәрі жасалатын сол бір келісім шартқа енеді, соның бәрі сол құжатқа қол қойылып, қазір енді осы кезде ол компанияға біз толық жаңағы соңғы өзгерістермен жаңағы ол жерде қаржыландыру мәселелері бар, сосын оның басталуы, технологиялық мәселелер бар, соның бәрі талқыланып, қазір толық біз тарапымыздан енді ол жобаны жаңағы Бәйтерек холдингіне кіретін Қазақстан инвестициялық қоры бар, соның сол жақтан, сол тараптан жаңағы қолдардың бәрі қойылып, жаңағы қаржыландыру мәселесі. Енді ол жерде бір айтып кететін мәселе,
ол жобаның 85% біздің Қазақстан тарапынан шығып отыр. Қаржыландыру мәселесі 85%-ын біз шешеміз. Енді ирандық жаңағы біздің стратегиялық неміз деп отырмыз ғой, серіктесіміз деп отырмыз ғой. Ол тараптан тек қана 15% қаржы шығады, бірақ олар соны басқарады, соған тікелей жауап береді сол жобаға. Сосын енді ол жаңағы қаржылық капиталда 51% үлесі сол компанияда болады. Сондықтан олардың енді үлесі басым болғасын, солардың барлық жауапкершілік ол жұмысты бастауынан ары қарай жаңағы жұмыс барысында жаңағы адам алады, оқытады, сол кәсіпорынға керекті мәселелердің бәрін сол компания өзі шешіп мойнына алып, сол мәселенің бәрі осы жаңағы EPC контракт деп отырмын, осы EPC контрактқа кірді. Толық барлық мәселелер осы тұрғанда келісілді. Сол ирандық тарапқа жіберіліп, осы кезде қаралып жатыр. Осы көп ұзамай, осы бір аптаның ішінде олар қол қойып бізге жіберу керек, содан кейін жұмыс басталады. Тікелей жаңағы көп айтылып жүрген мәселе құрылыс жаңағы алаңына шығып, құрылысты бастаймыз, осы зауыттың құрылысын. Жақсы, Ғалым аға, енді металлургиялық салаға бет бұрыс қалай? Енді біз өздеріңіз білесіздер, мынау осы өндіріс саласында, Қызылорда облысы жаңағы өнеркәсіп саласында енді басым бағыты 94%-ға дейін, осы тау-кен саласы, мұнай саласы, уран саласы 94%-ға дейін. Біздің өңдеу өнеркәсібі оның ішінде 5%-дан аспайды, 4-6% ғана құрайды. Сондықтан енді біздің өңір басшымыз былтыр енді елбасы келген кезде осындай жаңадан ұсыныс жасап, осыдан біз енді өңдеу өнеркәсібінің үлесін көбейтуіміз керек қой. Осы жөнінде енді бізге тиімді біздің мынау минералды шикізаттың негізінде былай үлкен болашағы бар осы металлургия саласы деп ұсыныс жасап, сол жерде біз жаңағыдай біздің өңір басшымыз баяндама жасап, сол жерде толыққанды жаңағы қолдау елбасы қолдау көрсетті. Соның негізінде біз үлкен жұмыс жасадық. Осы жылдың маусым айының басында осы тау-кен саласы, металлургия саласы жөнінде президент жанында арнайы кеңес бар. Соған осы біздің жобаларды шығарып, арнайы жол картасын бекітіп алдық. Ол премьер-министрдің бастауымен ол жерде қаралды, ол бекітілді. Енді ол жерде нақты айтып кететін болсақ, біздің негізгі ол жерде жаңа нақты үлкен 4 жобамыз бар. Ол бірінші мынау Шалқия тау-кен компаниясының өндірісі, оған енді самұрық-қазына кірді, биыл жұмыстарын бастады. Жаңағы Шалқияның басында енді бірінші, енді жалпы құны енді ондай, біз соңғы жылдары ондайда, біз бүкіл Қазақстан бойынша ондай өндірістің жұмысы әлі басталған жоқ. Бұның құны $467 миллион құрайды. Сондықтан бірінші 100 миллионы бөлінді. Ол бірінші жаңағы бұрынғы қалып қойған енді өндіріс енді кезінде басын бастап бір 2 жыл жұмыс істеп тұрып қалған нәрсе ғой. Енді соның бәрін қалпына келтіріп жатыр. Жаңадан жаңа технология, техника, сосын жаңа негіздемелерін жасап, экономикалық негіздемесін жасап, енді бір жұмыстарын бастап кетті ол кісілер. Арнайы техникалық, экономикалық негіздемені мынау жаңа кен байыту зауытын ашу үшін соның техникалық, экономикалық негіздемесін жасап жатыр. Ендігі жылы бітірсе, ендігі жылы сол тікелей зауыттың құрылысы басталады. Завод негізі іске қосылатын жылы 2017 жылы. 2017 жыл ол завод тікелей жаңағы іске қосып жұмысын бастайды. Жақсы. Соңғы 2 жылда Қызылорда облысында 4 рет инвестициялық форум өткен екен. Осы жиындар не берді? Шетелден, өзімізден отандық жаңағы инвестициялар тарта алдыңыздар ма? Бізге енді ол үлкен жаңағыдай осы инвестиция тартуға көмек берді. Неге десеңіздер, біздің енді мынау бізде Байқоңыр ғарыш айлағы бар ғой. Біз бір жағынан соны пайдаландық. Сол жердегі мынау біздің ғарыш айлағын көрем деген адам өте былай қызығушылық танытып отқан адамдар көп. Мынау біздің осындағы шетелдік елшіліктердің өкілдері, сол елшілер, сосын мынау кәсіппен айналысам деген шетелдің адамдардың бәрін осы біз бірінші негізі 2 күннен тұрады. Ол біздің инвестициялық форумның бағдарламасы. Бірінші күні сол жаңағы Байқоңыр кешеніне апарамыз, көрсетеміз жаңағы. Ол жерде музейіміз бар. Жаңағы ракетаның ұшу несіне қатысады. Сосын одан кейін енді екінші күні тікелей жаңа инвестициялық форум. Ол жерде
міндетті түрде біз бірінші көрме жасаймыз осы инвестициялық мүмкіндіктер жөнінде, Қызылорда облысының мүмкіндіктері, сосын іске асып жатқан инвестициялық жобалар жөнінде. Енді сосын біз жаңағы қандай жобаларды әр инвестициялық форумға біз жаңадан қандай жобалар ұсынып жатырмыз. Енді ол тек қана жаңағы үдемелі индустриялық инновациялық бағдарламаның шеңберінде емес, жалпы қандай бізде инвестициялық мүмкіндіктер бар. Соңғы жылдары көп біз мән беріп жүрген жаңағы өзіңіз айтып кеткендей металлургия саласы емес, жаңағы туризм саласы бар, ауыл шаруашылық саласы бар. Біз енді қатты жаңағы бетбұрыш қазір енді мынау құрылыс саласына не жасап жатырмыз. Сол салада енді мынау цемент заводы бар, айтылып жүрген мынау әк шығару заводы. Сол заводтарды енді қанша қаржы керек, қандай инвесторлар жұмыс жасап жатыр, сосын қандай жеңілдіктер бар. Қазір өзіңіз білесіз, осы жылы біраз инвестициялық осы заңға біраз жеңілдіктер не қылып еніп, енді біздің инвестиция тартуға шамалы жеңілдіктер көбейіп жатыр. Енді тікелей жаңағыдай қандай нәтиже бар десеңіз, мынау осы 4 инвестициялық форумға 2000-дан астам адам келіпті бізге. Енді 50-ден астам келісімдерге қол қойылыпты сол жерде. Енді тікелей енді менің білуімше 15 жобаны біз нақты қол қойып, сол жобаларды іске асыруға жұмыс жасап жатырмыз қазір. Түсінікті. Ғалым аға, енді Қызылорда облысының төңірегіндегі бүкіл жаңа саланы қамти отырып, Арал теңізін ұмытып кеткеніміз бір қисынға келмес. Қазіргі теңіздің ахуалына қатысты не айтасыз? Енді тікелей біздің халықтың әлеуетіне ол үлкен әсер етеді. Бұрын енді өздеріңіз білесіздер, мынау осыдан бір 20 жыл бұрын енді Арал 74 километрге дейін мынау кетіп қалған біздің жаңағы Арал қаласынан. Қазір ол кезде балықтың да түрі азайып, бір түрге дейін, балықтың бір-ақ түрі қалған сол кезде, қатты құлдыраған кезінде. Енді қазір Арал 17 километрге дейін жақындады, балықтың түрі 25-ке дейін жетті. Енді бір-ақ көрсеткіш бар, бізге енді балық өндіру саласынан біз мынау бір алабұға дейміз ғой, алабұғаны өндіру саласынан біз енді экспортқа шығару жөнінен бірінші орынға шығыппыз. Міне енді көрсеткіш сол, бірінші көрсеткіш сол. Өндірістер жаңа 4 жаңадан балық өндіру заводтары ашылды Арал, Қазалы аудандарында. Оның үстіне баяғы кезінде мынау Балқаш, Алакөл, басқа өзендер жаққа көшіп кеткен мына балықшыларымыз бізге қайтып келіп жатыр. Біраз қайтып келді, әлі де сол процесс жүріп жатыр. Осы ретте енді кәсіпкерлер туралы әңгіме қозғап қалуға болатын сияқты, бірақ уақытымыз аз, қысқа нұсқа жауап берсеңіз, елбасымыз кез келген жерде айтып жүр, мына елдің экономикалық әлеуеті, мысалға жеке, шағын және орта бизнеске байланысты деп дамуы. Жергілікті кәсіпкерлердің қазіргі аяқ алысы қалай? Жеңілдетілген несиелерін уақытында ала алып жүр ме? Мүмкіндіктерін пайдалана алып жүр ме? Бізде енді шын мәнінде енді кәсіпкерлік қолдау жағынан енді біраз мәселелер болды, проблемалар болды кезінде. Біз енді біраз көрсеткіштерден енді соңғы 16-шы орында болдық. Енді оны расын айту керек. Бірақ соңғы жылдар көп нәрсе жасалып жатыр. Біз енді бұрын соңды болмаған осы соңғы жылда 3,5-4 миллиард теңгені осы арнайы бағдарлама бар. Микронесие беру бағдарламасына енді оған республика бойынша ең көп қаржы алған біздің облыс шығар осы соңғы 2 жылда. Сосын енді одан бөлек біз мынау кәсіпкерлерді жаңа қолдау орталығын аштық былтыр маусым айында. Одан бөлек қазір енді соңғы кезде мынау жергілікті біздің кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп арнайы мынау өңірлік инвестициялық орталық деген сондай құрылым ашып жатырмыз. Оған бірінші жаңағы біздің бюджеттен, жергілікті бюджеттен 100 миллион теңге бөлініп, енді ол бастамасы, бірақ жалпы енді оны біз енді 1 миллиардқа дейін жеткіземіз ендігі жылы. Одан да асырып не қыламыз? Мынау даму қорымен осы бағдарламаны қалай жасаймыз, тағы да қосымша қандай жеңілдіктер беруге болады деп осы жұмыстарды жасап жатырмыз. Енді одан бөлек бір айтып кететін нәрсе, біз енді одан бөлек мынау шағын жаңағы микронесие деп жатырмыз ғой, соған арнайы мына мұнай компанияларымен, оның ішінде жаңа Тургай петролиум компаниясымен бірге Ақниет деген бағдарламалы бар. Ол енді бір осы бірінші жылы былтыр басталды. Ең жаңағы кәсіпкерлік төмен дамыған 3 аудан бар. Қармақшы, Сырдария, Жалағаш аудандарында 35 адам грант алып, сол жаңағы тегін ақша, соған өздерінің кішкентай,
өте кішкентай жаңағы кәсіптерін бастап жұмысын жасап жатыр. Бәрекелді. Ғалым аға, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізге көп рахмет. Тың көптеген жобалар бар екен, оның барлығын ойдағыдай соны шын жүректен тілектеспін. Өкінішке қарай бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Рахмет сізге. Жақсы, қадірлі көрермендер, осымен міне бұл хабарды да аяқтаймыз. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі сұхбатқа Қызылорда облысы әкімінің орынбасары Ғалым Әміреев мырза қатысты.